Сәлем достар, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Маған тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Бүгін сіздермен кешкі асқа өте тойымды тағамның рецептісімен бөлісетін боламын. Менің каналымнан алыстамаңыздар, видеомды соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен біз қамырымызды дайындап аламыз. Ол үшін маған 2 жұмыртқа, тұз және су, ұн қажет болады. Барлығын салып, жақсылап араластырып, қаттылау қамыр илетін боламыз. Қамырымызды илеп алған соң бетін жауып 15 минутқа тұндырып қоямыз. Қайттан бетін ашып, 1-2 рет қайтарып, қайттан бетін жауып қоятын боламыз. Осылай қайтаратын болсаңыздар, қамырларыңыз жылтырап, әдемі болып шығатын болады. Ал енді керекті заттарымызды турап аламыз. Пиязымызды, маған 2 штук пияз қажет болды. Барлығын өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша турап аласыздар. Сәбізді турап аламыз, картошкамызды және етімізді жақсылап турап алатын боламыз. Кез келген турап алсаңыздар болады, үлкен, кіші. Және де кез келген етті пайдалана берсеңіздер болады. Жылқының, сиырдың, тауықтың етін де қолдансаңыздар болады. Мен сиыр етін пайдаландым. Өте дәмді болып шығады. Барлығын жақсылап турап алдым. Ал енді қазанымызды газымызға қойып, жақсылап қыздыратын боламыз. Қызып тұрған газымызға жарты кесе сұйық майымызды құйып, майымызды да қыздырып алатын боламыз. Біздің майымыз қызды. Қызып тұрған майымызға етімізді жақсылап қызарғанша қуырып аламыз. Етімізді қуырып алған соң, үстіне жаңағы турап алған пиязымызды салып, оны да қуыратын боламыз. Екеуін жақсылап қуырып алдық. Ал енді турап алған сәбізімізді саламыз. Томат пастасын және тұзымызды салып, бұны да қуыратын боламыз. Қуырып болған соң, турап алған картошкамызды салып, үстіне картошкамыз жауып тұратындай су құямыз. Сосын қайнатып, бетін жауып қоямыз. Қазанымыз қайнаған соң, астын жай отқа қойып, жаймен пісіретін боламыз. Ал енді қамырымызды жаюға кірісеміз. Қамырды жұқа қылып жаямыз. Сол кезде дәмдірек болады. Бұл тағам негізі біз жақта нан салма деп аталады. Кешкі асқа дайындап берсеңіздер, өте дәмді тағамдардың бірі. Қамырымызды жайып алдық. Ал енді жайып алған қамырымызды оқтауымызға орап, ортасынан кесетін боламыз. Ортасынан кесіп алған соң, тағы да оның ортасынан кесеміз. Және ортасынан бір бүктеп, шетінен бастап турайтын боламыз.
Видеодағыдай турасаңыздар да болады, жұқа қылып или үлкендеу қылып өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша турай берсеңіздер болады. Турап алған соң, сыраз қолдарыңыздың көмегімен сілкіп жіберсеңіздер, арасы жабыспайтын болады. Сол үшін қамырларыңыз жабысып қалмасын. Осы кезде газымызге суымызды қойып қоятын боламыз. Ол қайнап дайын тұру керек. Біздің қамырымызды жайып, кесіп алам дегенше біздің тамағымызда пісіп қалды. Тамағымыздың бетін жауып, ыстық қылып қойып қоятын боламыз. Ал енді суымызға, қайнап тұрған суға қамырларымызды салып алатын боламыз. Біздің қамырымыз пісті. Піскен қамырымызды ыдысымызға алып аламыз. Қамырымыздың бетіне дайындап алған подливамызды құятын боламыз. Біздің тамағымыз дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен болған Назым. Менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен өте дәмді рецептермен бөлісетін боламын.